Видеоны көрмес бұрын Нұрислам Кастиан каналына тіркеліңіздер. Бұл каналда видеошоп, фотошоп және әртүрлі ойындарға обзор, летсплей, тағы да басқа видеолар түсіріле бастайды. Каналға тіркеліңіздер. Бұл канал өте жақсы. Сәлем, достар, бүгін сіздермен Ташер Қазақ. Бүгін сіздермен біз алдында сіздерге мен айттым. Келесі видеода мен фотошоп жасауды үйретемін деп. Бүгін сіздермен фотошоп жасаймыз. Ол үшін бізге PS6 PS6 программасы қажет және де өздеріңнің қалаған суреттерің. Бұны скачать ету үшін кіресіздер. Ой, кешіріңіздер. PS6 скачать дейсіздер. Қате жаздым. PS6. Сосын осыған кіргеннен кейін мынаны көресіздер. Осыған кіресіздер және де ең астында мынаны басасыздар. Және де өйстіп өйтіп кетіп скачать етесіздер. Скачать еткеннен кейін өздеріңнің қалаған фотоларыңа кіресіздер. Сонымен мен мынау кірдім қазір. Бірдеңе сұрайды сіздерден. Өйткені менікі Windows 7, барлық неге кіру үшін рұқсат сұрайды. Windows 8-дерде де, Windows 7-лерде де барлығына рұқсат сұрайды. Windows 10-да білмедім. Осылай болады. Барлығын таңдау үшін сіздер мынаны басасыздар. Одан кейін Open басасыздар. Жаңа суретті табасыздар. Осының астында, мына жақта. Осы суретті аласыздар. Мысалы, мынау. Былай үлкейтіп аласыздар. Және де масштабты басасыздар. Масштабпен көтеріп алуларыңызға да болады, түсіруге де болады. Маған осындай масштаб керек. Одан кейін мынаны қолданасыздар. Басасыздар және де осының астынан бетіңізді. Бүгін мен сіздерге тек қана бас пен шашты ғана салуды үйретемін. Өйткені ауыз мұрындарды айтып кетемін, бірақтан істеу оған жарты сағат кетіп, бір сағат деген сияқтылар. Бүгін сіздер ол үшін енді іштен астынан бастайсыздар. Не өздеріңіз білесіздер қай шетінен таңдау керек екенін. Осылай барасыздар, басын өйтіп кесіп аламыз. Бұл өте қиын. Бұнымен мен бұл программаны зорға жаздым деуге де болады. Балдардан сұрап, мына жерді қалай жаздың, мына жақтан қалай жаздың деп өйтіп маған былай-былай түсіндіріп жазғызды. Одан кейін тағы да ұмытып бара жатырмын. Одан кейін мынаны басасыздар. Мынаны басуларыңыз тиіс. Мынаны басқаннан кейін мынаған кіресіздер. Ұмытып кетіп бара, кешіріңіздер. Содан кейін былай, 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 былай. Опа, болды. Енді түріңізді, мышканың оң жағын басып, мынаған басасыздар. Одан кейін басқаннан кейін қайтадан осыған кіресіздер және телоңызды қандай қылғыңыз келеді. Мысалы, мен мына жақтан мынаны таңдаймын. Осыны таңдаймын, міне. Осылай. Маған ұнайды. Осы тело ұнайды. Көзге де бір көз көрсетейін, қалған өздеріңіз үйреніп аласыздар, иә. Енді шашқа келейік. Шаш тағы да, шаш істеу үшін тағы да мынаны басасыздар. Бастыңыздар. Одан кейін тағы да осылай басасыздар. Шық, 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 шық. Шашты көрінбеу үшін, аналарымызды көрінбеу үшін мына жерде былай істейміз ғой енді. Мына жерде былай, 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 былай. Кейбір ютуберлерде барлығы, бір ағылшындар дұрыс түсінбейді. Ал мен қазақтарға арнап, қазақтарға осылай үйреткім келді. Осылай, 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 осылай істейсіздер. Келесі мен видеомды ойынға жасаймын ба деп жатырмын. Қандай ойын екенін мен ВК парақшамда айтамын. Мынандай опрос жасаймын. Қайсы көп жеген, соған ойын жасаймын. Енді одан кейін тағы да басасыздар. Ол кезде қайтадан басып, өз шашыңызды қара қылғыңыз келе ма, қоңыр қылғыңыз келе ма, қызыл өзіңіз білесіз. Мен бірақ қара ұнайды. Осылай жасайсыз. Басасыз. Ой, қате, қате. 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 Delete басайық. Енді қайтты. Істейік. Жоқ, неге ондай болып жатыр екенін түсінбей жатырмын. Бұл қате, кешіріңіздер, бұл қате болды. Мен бұны дұрыстап істеген сияқты едім, екі-үш рет қайталадым бұны. Дәл осылай қылып істеймін бе деп. Не дейміз, құртпай лайктарыңызды басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Тағы не деймін, жаңағы мен рекламада жасалған каналға тіркеліңіздер, ол канал өте жақсы. Видеоларды, мен сияқты Photoshop, Videoshop, интро, монтаждау видеоны, сондай ойындарға обзор, GTA 5, GTA 5-ті түсіреді болашақта. Енді сол каналға тіркеліңіздер, ол канал жақсы, тез дамып келе жатыр. Міне, осылай істейсіздер. Енді үшіншісін, мен көзі істемей ақ қояйын, не? Оның орнына өзі енді екеуін баспен шашты істеп алғаннан кейін көздерді басасыздар. Неге десеңіздер, өйткені қазір кедергі болады, көз таппай қаласыздар. Мына екеуін басасыздар міндетті түрде. Енді одан кейін қасты аламыз. Уа, тағы да ана жақта басасыздар. Және де қасты алып аласыздар. Енді қасты алғаннан кейін барлығы міне бітті. Бұны да қандай қара қылғымыз келеді? Бітті, қара, міне. Міне, осындай қас. Енді өйстіп-өйстіп ауыздарын істеуге болады. Не деймін енді? Сау болыңыздар, каналға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Лайктарыңызды басыңыздар. Енді өздерің каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар, аман болыңыздар.